Ассаламу алейкум, құрметті достар. Осы елімізде көп қабатты үйлерде болатқан өрттердің бірде-бір себебі осы зарядталғыш қондырғылар және де тоқтарын тұйықталуының арқасында елімізде көптеген өрттер болып жатыр. Сол үшін келесі видеоны көріп кетіңіздер. Она горит! Горит, Алия! Ал, достар, жаңа видеодан өздеріңіз көріп кеттіңіздер, өрттің шығу себебі сымның тұйықталуынан, өздеріңіз көрдіңіздер, сымның тұйықталуынан шықты. Енді осындай өрттер, оқиғалар болмау үшін не істеу керек? Почему, выходя из дома, нужно обязательно выключать зарядку? Дело в том, что зарядка во включенном состоянии продолжает пропускать через себя ток, тем самым создавая микротрещины, что в итоге может привести к замыканию, а это уже проблемы абсолютно другого характера. Поэтому, когда выходите из дома, обязательно выключайте зарядку. И вторую тоже. Себептердің бірде-бір белгілері. Және де өзімнің қосып айтып кететіндерім бар сіздерге. Және электр қондырғыларды үйде асыра пайдаланбаңыздар. Ол да бір осы өрттің осындай оқиға алып келеді еді. Жақсы, онда өрт қауіпсіздігін сақтаңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Елімізде төтенше жағдайлар болмасын. Жақсы, онда. Өмде жаным өсірімде жаман қыздарға еріп, ешқашан бөлім